Барлықтарыңызға сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, Нұрлыбек. Бүгін бізде деген видео, бүгін Айдар қасымда тұр енді. Шашы бақ. Сәлем, достар. Короче, бүгін бізде көріп тұрғандарыңдай бит батл енді. Yes, beat battle. Yeah, beat battle. Еу, А, тыныш тұра алмайсың ба сен? Ой. Қазір, короче, Осы прикол видеоны ұстаймыз көрген Нұрлыбекке. Адамдар. Прикол болады қазір постройкамыз. Мендер. Кеттік, достар, короче. Жоғалма сен. Не саламыз, айтпақшы? Так, не саламыз сол не саламыз? Қой саламыз. Қазір чат GPT-ден сұрап жіберейін, қазір не саламыз. Мама, ұятсыз. Қазір сұрайын, күте тұр. Так, Майнкрафтта build battle ға не салуға болады? Мынау же қарап тұр ғой, ё. Так, Майнкрафт build battle. Үй салуға болады: кеме, робот, жолбарыс немесе мысық, мектеп, ағаш. Мынау дейлиндердің сырт жағындасын айтып отыр ғой. Мынау дейлин көретін сияқты ғой. Так, бургер. Кстати, салуға желание жоқ. Короче, үй саламыз да, кішкентай ма? Или кеме салайық па? Таста қазір дейсің. Үй салуға. Үй салайық па, пофиг. Үй салайық. Достар, короче, бүгін бізде Так, короче, болмайды. қандай зат салсақ болады? Бізде троллинг, Окей. троллинг. Или не саламын? Так, қандай ағашты салсам болады? Троллинг. Так, или хайтек салайын ба? Хайтек керек емес. Сен өзің Тамаша. аттестат алған адамсың еще, 9-дан кейін шығуға алмай ма? 9 бітір, менде 9-дан кейін шыға алмайды. 8 бітіргеннен кейін, 8-ден шыға алмайды. Кішкене уақыт ұзарды. Бір сағатқа. Так, сала берейік. Так, қалай салсам болады? Есік қайда? Қасқа, есік бар. Короче, достар, осындай болып жатыр. Не әдемі сияқты. Хе-хе-хе. Так, достар, қазір күлеміз постройкаларымызға. Айта салды. Күлеміз, иә. Ой, терезе керек. Күліп үлгермейтін сияқты. Қандай терезе жақсы? Ақ немесе оранжевый. Ой, Чуз. Қуам, анау су қайдан шықты? Шошып кетті ғой. Жаңбыр жауып жатқан жоқ па? Так. Қалай қыламыз ал? Так, Болды, осындай үй болып жатыр. Примерно. Так, Негізі мен Жерін қалай жақын саламыз? адаммын да, иә. Просто Қазір декорация қыламын мен. Қылма. Қаласыңдар. Мен жындандырмаңдар, әйтпесе жаман болады. А, тоқташы, бүйтейінші, мен кішкене декорация қылып. А, декорация деген болмайды. Ал, 2 сағат саламыз үйді. Ал Мә, сендер мен мына осы видео ведроға ұнаса, лайк тақалып басың. салғанымшы. Е-мое, ведроға тақалып салғанымшы, кішкене мына жаққа қарай салмай деймін. Так, жақсы. Так, оны қалай саламыз? А, короче, бүйтейінші. Айтпақшы, достар, Бедварстан видео күтесіңдер ма екеумізден? Конечно, Жоқ. жоқ. А, Так, бәрі примерно осылай. Енді ешкім күтпейді бізден видео. Най, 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 Айтпақшы, достар, най. Айдардың актив құлап кеткен экзаменнен Иә, кеткен. көтерін. Не істеп жатсыңдар, көтеріңдер мен активімді. Бұрында жақсы шинейтін еді просмотр. Мен сендерге сенем, достар. Е-мое. Неге сен өз видеоңды өйтіп қумайсың да, иә? Просто болмайды өзің қууға. Бізде мен қуып кетемін. Менің видеомды қууға бола ма, не? Иә. Документін Қуу керек. қууға болады деген. Әйтпесе просто менде справка бар да. Справка. Е, ана не болып кетті мен үйім? Так, Мен кішкентай қылып салып жатырмын. Мен де кішкентай. Сұрамадым. Хм, үй ма? Соны сұрамайсың ба? Сұрамаймын. Мықты сұрам. Сұрамаймын мен. Так. Мықты. Е, ана слайм нәм нәм болып ема кетіп жүр. Так, енді қалай істейміз? Былай қалай өлтіремін ана, бөліне береді, бөліне береді. Нәм. Айтпақшы, таймер бар ма или болдым дегенде ма? Болдым дейік. Сен келіп сүртіп жібересің. Болдым дегенде горшокты отқан жоқ тұр. Иә. Мен горшокты отқан шығармын. Ой. Достар, кімде салфетка бар? Көмектесіп жіберіңдер. 9 бітірген бала айтып отқан сөзі. Бұл жақсы. Yes. Мен ұялмаймын бұдан, мақтанамын. Өйткені адам өз сөзінен ұялмау керек. Үй, не болып кетті мына неме? Достар, мен аңды стекло салуға ерініп тұрмын, сол үшін 4 кісі салады. Мен үйім мен үйім қуып кетті. Істеймін. Үйім қуып кетті мен. Эх, қайтадан бұзамын. Үйім қуып кеткен емес. Кім бірінші болады, сол мықты. Кім бірінші болады, сол. Так. Достар, осы видеода Айдар жынданса, сендер лайк басасыңдар. Жоқ. Баспайсыңдар ма? Осылай. Жоқ. Да, постройка. Вот, торғап тұрса осылай. Қарап тұрсың ба? Жительдердің өзі айтып отыр әне. Қарап тұр ғой житель. Маған. Қазір әкеліп беремін. Мен нағызда ешқандай модты алып тастап едім де. Сол ғой. Соны айттым мен, сол, сол. Тоқта. Так, қаяқтан? Родной житель шақырып жіберейік. Мә, родной жительдер. Сен өзің қолыңнан житель шығарма, бейби. Маған өзің житель тауып бер маған. Так, қалай істейміз ал? Ал, идея айтыңдар. Осындай болады. Сосын аяқтарға қалай қыламыз? Так. Жақсы по идее әдемі, иә? Жақсы әдемі екен. Қалай былай постройка қалай шығып отыр? Так, осыны былай. Үйіне сол жақтан шығады? Міне, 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 достар, біздің кезекті. Так. Қолын салып жатырық. Ай, қандай жетеді. Так, короче, так. Қазақбайский зат таңдамаймыз. Қазақбайский. Сосын қалай болады? Сосын қалай болады? Қалай болады? Айтшы, қалай болады? Сосын қалай болады? Сосын қалай болады? Негізі мен адаммын. Қалай болады? Де? Адамда бар болғаны 570 теңге бар еді. Так, короче, сол. Лайк басып тіркеліңдер, әйтпесе сендердің үйлеріне барамын. Кім Ақтөбеде, соның үйіне барамыз. Кім Ақтауда, соның үйіне барамыз. Сол өкініп қаласыңдар. Сосын өмір бойы подписка жасамайтындай қорқып қаласыңдар. Че-то қызығымыз болып барады, че-то қудыртайық давай кеттік. Тариф ақтап жатыр деп ойлаймын ба, или ойламай ақ қояйын ба? Тариф ақтап жатқан жоқпыз біз. Ақталмай жатыр. Легенда бол. Тариф сен емес, сен аға. Тариф сен емес, сен тарифті ақта. Ондай емес. Қойшы. Бұндай ғой. Жоқ, ондай емес. Қалай істейміз енді терезелерді? Терезені алақандағындай. Дәрә-дәрә-дә. Бұлай болса қалай болады? Ой, бір қадапты. Кішкене бүйтсек. Сәл логикасы жоқ екен Майнкрафттың. Нормально шығар. Зат қойсам, ал ол зат ұшып тұрады. Емай. Так, что там қалай шығып отыр постройка? Мен сені көріп тұрамын. Или сен мені көріп тұрсың ба? Әби. Так. Былай қылсақ, пофиг, короче. Боқтамаймыз, боқтамаймыз. Боқтау аждат екен, пофиг. Айдарға боқтаудың не екенін үйретеміз, достар. Сосын емай. Декорация қыламыз қазір. Тоқташы бүйтейінші. Так. Тұрмай ма, не? Былай. А? Ой, фонарь, манар бәрін алып жүрсің. Қарап жүр. Не? Че там, қалай болады? Қалай дегенде алақандай. Мықты ответ береді екенсіз. Ответтеріңіз ұнап қалды. Жителдің боғы бар, 2500 теңге килограмм. Кім алады? Мен. Жителдің боғы. Жителдің боғын сатып аламын да, сол тышқан жеріне апарып беремін. Бизнес. Таза пайда бізде 500 теңге. Полиция сен емес, сен полицияны тоқтат. Ременіңіз қайда? Тек бізге ғана да заң дейді ғой. Қолымды бұрап полиция участка Көк болғаннан кейін көк кровать. Не қылдып тұрсың деп. Так, Бізге адам ғой. ха. Так, енді не істейміз? Так, мына жақтарға декорация істеу керек. Е, тоқта, мен бүйтпеймін ба? Мебель мотор Алып тастайын. жоқ заман екен, ә. Декорация атымен жоқ болып кетті ғой. Мен өйтіп атамандар деп кетіп қой. Так, все, по идее, так просто. Анда өстіп жіберейік. Мен просто бүкіл күшімді пайдаланған жоқпын. Все, просто ұтылып қалды да. Просто. Шошқан фотосын қоймаймыз. Ұтылып қалсыңдар просто әйтпесе деген. Менімен ойнамаңдар. Менімен ойнамаңдар, ұтылып қаласыңдар. Спичка ойнап күйіп қал. Охо. Алда. Так, енді не істейміз ал? Қадап тастапты. Деген осы. Так. Сендер кімді жақсы Сендер кімді жақсы көресіңдер? Маманы или бос жалан жоқ. Или полдан андай қылайын ба? Деп әлі ойын Андай қылсақ, по идее нормально, иә? Ей, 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 тупой! Ей! Тупой мына лава қаяқтан шықты? Жоқ, әйем. Жоқ. Тупой. Ну, Айдардың басы бұрынғы. Просто қазір Айдар басын осып тастаған. Мен жуып алғаннан Е, мына лава қайдан шықты, ей? Әйем! Достар, мынау не болып кетті мынау? Жөтелгім келіп кетті ғой. Бірақ жөтеле алмай қалдым. Е, бірден шығып жатқан жоқ па сенде лава ма? Е, үйім бәрі жанып кетті. Ана жақ оқытылып қоймаса. Қазір оқыт, қазір не істей, аятты көрсете оқып жіберейінші. Е, бәрі өртеніп кетті. Бұл енді жаман болды. Айдардың Тастан саламын. Айдардың Керек ет маған ағаш. Керек ет маған қуанышына ағаштан бәрін өртеп жіберейін. Айдардың Керек, жоқ, менің қуанышыма одақ. керек десем бәрін өртеп жіберемін. Тастан саламын. Айдардың үйі өртеніп кетті. Керек ет маған тастан саламын бәрін қазір. Газеле дейсің сен. Кет бар. Өртеніп кетті отырып тұрып. Мына жаққа не қой, не қой, не қойып қою керек андай? Соңғы кезде қатып жүр, е? Сол. Ұятсыз. Не, не қой, ұмытып кеттім ана газ. Жоқ, өртенгенде шырылдайтын ұмытып кеттім оны. Ол сен үйіңде домда бар ғой, білесің ғой. Так, мына өртеніп болған күтті енді. Күту керек өртеніп болған бәрін. Қалай Тастан өртеніп саламыз. жатыр жалпы? Айтшы. Көрмесек те. Не осы ол? Тұрып тұрып өртеніп кетті ғой. Қойшы. Так, Жағдайың қиын. Үйге ма? Көмектесе алмаймын мен саған. Қиын жағдай көмектесіп жіберіңдер. 400 адам. Так, 400 адам. А, ойбай. 1000 адам 400 теңгені салса, iPhone алады екен. 400 мың теңге или ноутбук алады екен. Сендер нені таңдар едіңдер? Банан немесе банан. Екеуі де банан ғой, топас. Жоқ, просто банан деп айтқанда мен бірінші банан деп айттым, ал екіншісінде жуан дауыспен банан деп. Ол жуан дауыс деген. Ей, ана мышық қаяқтан шықты? Сен вообще мен Мышық жаққа келесің ау деймін. Мышық Ана соңы деп ана кеткен сияқты ғой. Жаман. Өртеніп жатыр. Көмектесіп жіберіңдер. Яқты көмектесу деген жоқ екен, ұйымшылдық деген жоқ. Әлі сындырып отырмын анау. Эх. Қайғына ортақсың. Ортақпыз. Менің қуанышыма ортақтасыңдар, достар. Айдардың үйі жанып кетті. Жоқ. Үйім жанып кетті. Тұрып, тұрып. Житель сен ғой кінәлі. Мына жительдер шығар өте жүрген. Так, все. Кеттік, тастан саламыз. Қандай тастар бар бізде? Так. Что за тастар? Не бар екен? Так. Не? Новый тастар шыққан. Достар, міне үйім. Мен декорация жоқпын. Короче, тастар шыққан. Так, тастар алайын. Так, мынандай камен бар, андезит дегендер бар екен ғой айтпақшы. Анасы қаяқтан шыға береді, ей? Жерде мұнай бар шығар, қазық болса. Су шығып кетіп отыр қайта-қайта. Жердің астында су көп, сол үшін шығып кетіп жатыр. Су. Просто мен істемей жатырмын мен. Просто әдемілігім сонша мен. Қалай? Әдемілігім сонша. Қайта-қайта көру үшін шығып жатыр. Көмектесіңдерші. Жоқ, мені алып кетіңіздерші. Күнде ұрады. Все, онда кеттік ал. Ой, what the? Мен қарам, қуып отырмын мен. Короче, ағаш қойып атам ғой. Не болып кетті? Ағаш қойып атам, астында жүзіп кеткен соң, прикинь, астына қалып қойып. Мен қарасам. Енді кетті. Жоқ, мен сені қарамаймын, өйткені бұл заңға қайшы. Қанша секіріп жатырмын мен тұрып тұрып. Неғып секіріп жатырмын мен? Өздерің шығар, қуып кеткендер сені. Мынау Айдар емес па, қой болып жүргендей. Өтті ғой ема. Так, лайк басып тіркеліңдер. Нұрлыбек. Ау. Короче. Короче. Ой. Болды, видео. Зомби да шығып кеткен. Ұзақтап батыр, кетіп көреміз, кімнің үйі әдемі екен. Ё-моё. Келіңдер, ал, келіңдер, күшті шықты менің үйім. Что там? Қалай үйім? Енді осындай шықты енді. Телевизор қойып шықтым, тек күшті шықты. Өртеніп кетті просто. Күн ысты болып кетті ма? Сумен енді. Суменсің ба енді? Су білмеймін ғой. Бері кел. Істей алмай қалдық. Менің үйімді қара. Қайда, что за сенікі қандай қайда? Е-мать. Е-мать. Менікі жүзі жақсы еді ғой. Өртеніп кетіп просто көре алмайды да Майнкрафтта. Көре алмайды. Просто мен көре алмайды да просто. Айдар. Қалды да. Өртеніп кетті. Видеоның үстіне шықшы. Маған қарап тұр. Анау не зат? Зат. Мынау қолымдағы не зат? Тоқта. Болды, көрмейсің. Е-мать. Бұл саған тролль болды. Мен жоқ қой, өзің ғой, мал. Е-мое. Үйім. Ананы 2 жыл салдым ғой. Бұл енді бүгін. Сонда сен. Бүгін менің видеомда тролль болды. Сонда сен. Енді. Сонда сен мені. Короче, достар, бүгін бізде тролль болды. Айдар өзін өртеп жатыр, жақсы. Болған жақсы қарайық. Енді бүгін бізде видео осындай. Видеоны аза лайк басыңдар. Күте тұрыңдар. Күте тұрыңдар, қазір бір нәрсе. Ой, ё-моё, опять ұрысып мен. Жалко.